Армардақ тағайын, қайырлы күн, патша көңіл көрермен. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Эфир тізгіншісі Назгүл Пахман. Бүгінгі күн қуанышты сәттерге, жақсы жаңалықтарға толы болсын. Сәрсенбі сәтті болсын деген ізгі тілекпен біз кезекті ән шашу айдарына береміз. Құрметті көрермен, төл арна қосулы болсын. Балалар жылы аясында Ғарифулла Құрманғалиев атындағы облыстық филармониясының ұйымдастыруымен өңірімізде талантты ауыл баласы жобасы бастау алған болатын. Қазіргі таңда ауылішілік байқаудың 4 бірдей талантты анықталды. Ендіше бүгінгі шығарылымды Сырым ауданы Жымпитыда өткен талантты ауыл баласы ауылішілік байқауына арнамақпыз. Ендіше бүгінгі студиямызға келген құрметті меймандармен сіздерді таныстыра кетейін. Мұхамбет Қайырғалиұлы мәдениет саласының ардагері, дәстүрлі әнші, сонымен қатар талантты ауыл баласы жобасының қазылар алқасының мүшесі. Қош келдіңіз, аға. Сонымен қатар бүгін біздің студиямызда Мұрадым Ғұбайдулин келіп отыр. Сырым аудандық мәдениет үйінің бөлім меңгерушісі және осы талантты ауыл баласы жобасының жеңімпазының, яғни Нұрымның әкесі. Қош келдіңіз. Сонымен қатар студиямызда Олжас Сейтімов, Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармониясының ақпарат бөлімінің басшысы және талантты ауыл баласы жобасының жетекшісі. Қош келдіңіз. Сонымен қатар студиямызда Дархан Қажғалиев, Сырым ауданы балалар саз мектебінің оқытушысы, әрі бүгінгі жеңімпазымыздың ұстазы. Және
Таланттау баласы жобасының ауылішілік байқауының жеңімпазы Нұрым Амангелді. Құрметті студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп, бүгінгі студияға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Бүгін енді осы бір аталмыш жоба жөнінде толық мағлұмат беретін, сонымен қатар ұлттық өнеріміз ұлықталатын бір тамаша эфир болады деген ойдамын. Енді өзіңіз бастай кетсеңіз, Мұхамбет аға, жаңа айтып жатырмыз, талантты ауыл баласы жобасында сіз қазылық еттіңіз. Өзіңіз толық ақпарат бере кетіңіз, қандай деңгейде өтті, жалпы қанша өрен қатысты. Енді бұл жолғы ерекшелігі, бұл енді талантты ауыл баласы бұрында эстрадалық ән жанрында болса, бір ерекшелігі қазір Сырым ауданында дәстүрлі ән бойынша өтті. Өзіңіз толықтырыңыз. Жақсы рахмет, енді мынау бізде осы еліміздің, мына президентіміздің ауыл баласы деген жастарды жылы деп бастама алып жатыр ғой. Сонда біздің облысымызда мына филармонияның бастау алып ерғай. Мына өзі бұл жақсы жоба. Өзіміздің облысымызда болып жатқан соның ішінде біздің Сырым аудандық мәдениет демалыс орталығында солай қарай біздің дәнсіншілеріміз елімізде болып жатқан ауылдан балалар жас таланттарды сахнаға шығару солардың енді жақсы деңгейде өтті. Моншақты бала қатысты, жақсы соның ішінде көбі аралық қыз балалар бар ішінде. Енді жақсы деңгейде өтті. Мынау енді өзіміздің ауданда мынау филармонияның өзіміздің батыс өңірінің әншісі Амангелді Валиевнің шәкірті мынау Қайрат Кәкім Сайлауұлы келіп осы жобаға, оның алдында да келіп жолып кеткен, біздің ауданға келіп осылай бір дәстүрді бойынша бір бүйленді балалар жылы мынау жас таланттарды сахнаға қатыстырып мынау ішке тартып мынау дәстүрлі ән бойынша берғай сол жобаға қатыссын деп алдында келіп кеткен. Міне енді соның күні 12-ші 42-те өтті ауданда. Өте жақсы болды. Енді балалар да жаңадан оқу жылына бастап келіп жатыр ғой. Жақсы деңгейде өзінің әркім өзінің қалауы бойынша ешқандай былай басына бас осындай ән айтасың деп шеше қойылған жоқ. Ішінде де бәрі халық термесі бар, ішінде әні бар. Соны балалар енді қабілеті келгенше біздің ауданда бәрі орындап шықты. Жақсы. Енді мынау өзімізден келіп отқанда біздер енді жаңағы өзіміздің бауырымыз Ғайдолен Амангелді ағамыз сол жерде туып өсіп, сол жерде өнерімен халқына тәнті болған бүкіл енді ел, аймақ, республика танитын өмірден кішкене ертерек кетіп қалғаны болмаса, соң қалғаннан өз тұстап, соның алдында мектеп ашылды, сынып мектебі, саз мектебі. Де, ода 19-шы жылы ашылып, соны дәстүрлі әншілер, 15-20-лаған дәстүрлі әнші қыздарымыз бар, балдарымыз бар. Соған оған енді сабақ беретін дәстүрлендің Дархан Қажығалиев, сонда дәстүрлендің сабақ береді. Жақсы жыл сайын солар грантқа түсіп отқан балдар бар. Арзымызда осындағы Құрманғазы атындағы саз мектепке түсіп отқан грантта балдарымыз бар, республикаға шығып жүрген балдарымыз бар. Бәрі жақсы талант деген енді ауылдан шығады ғой бір талант. Өзіміз де сол ауылда өскен баламыз ауылдан шығып, ауданнан, аудан облысқа, облысқа, республикаға. Бұл енді өнер жолы өте қиын жол. Оны кішкене жақсы тыңдап, жақсы сүйсіндіріп сахнаға шығып, мынау кішкентай сахнадан басталады ғой бала деген. Ал кішкене конкурс болғасын жер-жерде. Сол ауданымызда жаңа конкурс өтіп, жақсы қалдар алқасында бір болған енді. Ол жаста барып қайтты біздің елге сапарға көлді, жас балдардың қандай екен, талантты балдардың қандай екен. Соның ішінде мына округтерде бар, мына Бұлдырты округінен балдар бар, Жетіқұл округінен балдар бар, бәрі қатысып мына талант. Бұл сахна баланы шыңдайды ғой. Бірінші рет. Шындап, бір-бірін көріп, қалай ән айтатынын бір-біріне қарап, тыңдап. Жақсы деңгейде өтті. Енді өзіңіз де айтып жатырсыз ғой, талай талант ауылда. Енді бір осы жоба біздің осы талантты ауыл балаларының жұлдызын жағуға бір үлкен мүмкіндік. Керемет. Енді жоба жетекшісі ретінде өзіңіз жалғай кетіңіз, толығырақ осы қалай өтті? Енді салыстырмалы түрде деп сұраймыз ғой біз, себебі одан бөлек үш ауданда өткізілді ғой бұл жоба. Әрине, салыстырмалы түрде келетін болсақ, қайырлы күн құрметті өнерсүйер ағайын және қайырлы күн телеарна көрермендері. Шыны керек, бүгін қуанышты жағдайда отырған болармыз, жаңа студияда, жаңа осындай әдемі көңіл күйде барлықтарыңызды құттықтаймын жаңа маусымдарыңыздың ашылуымен. Енді салыстырмалы түрде келетін болсақ,
жерде салыстыруға келмейтін шығар. Себебі осының алдындағы өткен жобалардың барлығын өзіңіз жаңа айтып кеттіңіз, эстрадалық бағытта дедіңіз. Бұл дәстүрлі ән деген негізі бұл барлық өнердің түп қазығы. Орны бөлек дейсіз. Орны бөлек. Орны бір төбе. Жаңалар бір төбе болатын болса, дәстүрлі әннің форматы бір төбе. Біз аналитика жасаймыз, қай жерде өткіземіз деп. Сол кезде біздің аналитикамыз бойынша қазіргі таңда бір екі шоудан бар өңірімізде. Соның ішінде дәстүрлі ән өнері, жалпы дәстүрлі өнеріміз жақсы насихатталып келе жатқан. Соның бірі бірегейі осы Сырым ауданы. Жаңа айтып отыр, Амангелді ағамыздың шәкірттері бастаған, Хатимол ағамыздың шәкірттері бастаған осынау үлкен тұлғалар қазіргі таңда мына құрмет орденінің иегері филармонияның дәстүрлі әншісі Қайрат Кәкімов өзінің осы жобаға өз еркімен атсалсаң, мен қатысайыншы, дәстүрлі өнерді насихаттайыншы ауданда. Себебі өзіңіз білесіз ғой, бұл жоба бір филармонияның тек бір жобасы емес. Аты бір филармония болғанымен, шынып айналып келгенде, бұл жобаны қазіргі таңда аудандық әкімдіктер, облыстық телеарналар, облыстық телеарна, жаңағы жергілікті телеарна, газет, журналдар насихаттауымен бір жақсы бір деңгейге алып шықтық. Енді соны Қайрат Кәкімов ағамыздың осындай ұсынысымен мен өзімнің алдында өткізейін дегеннен кейін біздер Сырым ауданының Жымпит ауылына, соның ішінде өзіміздің әріптестеріміз Сырым аудандық мәдениет үйіне ұсыныс тастаған болатынбыз. Мәдениет үйінің басшысы Елдар бауырымыз ұжымымен бірге осы жобаны қолдап, деңгейін жақсы қылып өткізді. Енді қазіргі таңда салыстырмалы түрде келетін болсақ, әр ауданда дәстүрлі өнердің бір дамуына жұмыс істеп жатқан жігіттер жоқ емес, бар, бірақ аз. Санайтын болсақ, әр ауданда бір атын атап тұратын бір-бір адамнан болған шығар көп болса. Ал біз Сырым ауданына барғанда бір емес, бірнеше баланың, ұстаздардың, жалпы халықтың дәстүрлі өнерге деген көзқарасын білдік. Жоба жақсы деңгейде өтті. Жалпы 10 қатысушы қатысқан екен, 12 болды. 12 қатысушы қатысты. Сонымен қатар енді сіздер әр жобада жеңімпаздарды, сонымен қатар жүлдегерлерді де құр қол жібермейсіздер. Бұл жолы қандай атаулы номинациялар болды? Иә, бұл жолы дұрыс айтасыз, атаулы номинациялар жаңағыдай бас жүлде біреу, бірінші орын, содан кейін екінші орын, үшінші орын дедік қой. Сонан бөлек біз енді негізі 20 қатысушы қатысу керек қой. Бірақ уақыттың тапшылығына байланысты жаңағыдай 12 қатысушы болды. Тіпті дәстүрлі өнерде 12 қатысушы қатысу үлкен байқасаң нәтиже. Соған сәйкес біздер жаңағы қоңыр дауыс аталымын қалдырдық, сахна сәні деген аталымды қалдырдық. Содан кейін Амангелді Ғұбайдуллин атындағы арнайы сыйлықты сол жобада қалдырған болатынбыз. Тамаша. Ендіше өзіңізде жалғай кетіңіз, толықтырыңыз. Енді жеңімпаздың әкесі ретінде жалпы кішкентайдан өнерге жақын болған шығар. Енді осы талантты ауыл баласы жобасына қатысарда өзіңіз жеңімпаз атанады деген бір ой болды ма? Сіз енді әкесі ретінде ақыл кеңесіңізді айтып, өзіңіз бір бағыт бағдар бердіңіз ғой бұл жобада. Енді шақырылғанға рахмет, көп рахмет. Енді ұлым деген 9 жасынан бастап Дархан Бауыржан ұлы жетекшілететін балалар саз мектебіне дәстүрлі ән бойынша түсті. Қазіргі енді беталысы жақсы. Жалпы енді балам өте бір активист, тек қана үш үйірмеге қатысады. Қазіргіден де дәстүрлі ән бойынша Дархан Бауыржан ұлында және де Жүрсін Ерман атындағы айтыс мектебінде екінші үйірмеге қатысады, және де спорт пен де өнер қос ұғым дейді ғой, спортқа да жақсы. Мына енді Ғарипұлы Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияның ұсынысымен талантты ауыл баласы жобасы ұсынылды. Аудандық мәдениет демалыс одағының қолдауымен байқау жақсы өтті, жақсы деңгейде өтті. Негізі енді мына вокал бойынша, хореография бойынша байқаулар көп қой, бірақ мына дәстүрлі ән бойынша қазір байқаулар аз. Сиреп барады. Сиреп барады, кенжелеу қалып барады. Сол енді облыс көлемінен, аудан көлемінен кішкене қолдау болса дейміз. Жақсы. Ендіше сіздер де жалғай кетіңіздер. Ұстаз ретінде сізге сөз кезегін берсек, жалпы талантты ауыл баласы жобасына енді ұстаз ретінде бірге дайындалдыңыздар. Репертуарды бірге таңдадыңыздар, иә? Осы жөнінде айта кетіңіздер. Қайырлы күн баршаңызға да. Бұл енді талантты ауыл баласы Сырым ауданында өтті, кереметтей. Ауылдардан өнерлі талантты ұл-қыздар қатысып,
өз деңгейінде өтіп, сол шарада байқаудан деген жүлделі орын алып, Нұрым аман келді. Облысқа жолдам алып отыр. Жалпы енді еңбек етіп жатқаныма өзім деген 10 жылдан асты. Біріншіден осы өнер жолына себепкер болған жана ауылда Икласова Гүлнәфис апамыз. Сол кісіден тәлім тәрбие алып, Құрманғазы атында Саз колледжіге 2003 жылы мұхит класына Қатимұл ағайға оқуға түсіп, 4 жыл оқуымды бітіріп, тәмәмдіп мамандығым бойынша. Одан кейін еңбек жолымды деген балалар музыка мектебіне басып, Махамбет Өтемісова атындағы өнер институтынан онда бітіріп, қазіргі таңда еңбек жасап жатқан жайым бар. Ұстаздық қызметтесі ғой енді, алған біліміңізді. Алған білімімізді сол қазақтың дәстүрлі әндерін насихаттау бағытында ұстаздарымыздан алғанды, өзімнен артынан шәкірттеріме деген тәлім тәрбие беріп жатқан жайымыз бар. Көптегенде оқушыларымда енді жақсы байқаулардан жүлделі орындарға ие болып отыр. Сондықтан енді оқушыларым алды деген Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында оқып жатыр. Құрманғазы атындағы Саз колледжде мамандық бойынша оқып жатқан шәкірттеріміз бар. Енді болашақта осындай байқаулар көп ұйымдастырылып тұрса деген ойдамын. Көбі деген қазіргі таңда жеке кәсіпкерлер ақылы байқау ұйымдастырады. Ол ақылы байқау керек емес деп ойлаймын. Өйткені ол ата-ананың қалтасынан ақша шығады. Осындай тегін байқаулар ұйымдастырылып тұрса, сонда деген әр ауданнан облыстық кезеңге байқаулар болса, аймақтық байқау болса деп ойлаймын. Сонда деген дәстүрлі әнді біздер кереметтей насихаттаймыз деп ойлаймын. Жақсы, енді бұл байқауға сіздің бұрыннан бөлек тағы да шәкірттеріңіз қатысты ма? Бұл байқауға менің шәкірттерім қатысты. Репертуар жағынан 4-5 шәкіртім қатысты, және де деген 2019 жылы Амангелді Уайдулин атындағы дәстүрлі ән сыныбын аудан әкімінің қолдауымен ашып берген. Сол кезден бері Амангелді Ақтангер атты аудандық байқау ұйымдастырдық. Содан кейін ұсыныс беріп, облыстық Амангелді Ақтангер ән байқауын ұйымдастырылды. Кереметте шара өтті. Қазіргі таңда 11 оқушы тәлім тәрбие алып жатыр Сырым ауданында. Барлығы өнерлі дейсіз, дәстүрлі әнді жан сүйетін шәкірттер. Керемет. Тамаша, енді Нұрымға сөз кезегін берсек, Нұрым, өзің жалпы осы талантты ауыл баласы жобасы жөнінде қайдан естідің алғаш рет? Ең алдымен барлықтарыңызға сәлем бере алайын. Ал маған осы талантты ауыл баласы атты байқауды ұстазым Дархан Қажығалиев ағам айтқан болатын. Содан кейін дайындалып бастадық. Бір-екі әнді ойластырып едік, бірақ уақыт тапшылығына ойланысты ол әндер шықпай қалып, өзімнің орындап жүрген репертуарымдағы әндерді орындап шыққан болатынбыз. Нақты айтқанда, қандай әнді шырқадың осы байқауда? Осы байқауда мен Ғарифолла Құрманғалиев атамыздың еңбек туралы термесімен халығаны Ақбұлақ орындаған болатынмын осы байқауда. Енді Нұрым, қатысар кезде осы байқауға сенде бір ой болды ма? Осы байқаудың мен жеңімпазы бола мүмкін деген. Сенімділік болды ма? Әлде бір қобалжу қорқыныш басымырақ болма бойында? Жоқ, сенімділік артып тұрды, әрқашан бұйырғанын көреміз деген мақсатта. Қатысуға бел бұдың? Е. Тамаша. Ендіше сіз Әділғазы мүшелігінде өзіңіз болдыңыз. Жалпы Нұрымның даусы, диапазоны, дәстүрлі әнге деген бір әркімнің өзінің бір ерекше мақамдары болады. Сол жөнінде айта кетсеңіз, сонымен қатар қандай талап қойылды қатысушыларға? 12 бірдей бүлдіршін қатысты ғой енді дарынды шәкірттер.
Жақсы енді бұл өнер деген енді адам баласына қанмен келеді ғой. Бұл енді өзіміздің осы әулетте мына інім отыр, Нұрадым, немереміз отыр, Нұрым. Бұл енді Амангелді ағам сарып кеткен сара жолмен келатқан дәстүрлі ән жалғастырушы. Енді ол жаңағы балдарда қатысқанда балдардың енді бұл әр жаңа айттық қой, талап қойған жоқпыз, әрім өзінің біліп жүрген әндерін орындау. Біз енді Сырым ауданында жақсы шүкір, жаңа айтып кеттік қой, балдар бар, өсіп жатқан. Мынау сонда енді кімнің екі оқушы алға қарай шықты. Біреуі Гүлнәпестің оқушы бұлдыртты, дәріс берген. Сосын жаңа Дарханның оқушы немереміз Нұрым екеуі. Ана кімде бұлдыртты да айтатын Гүлнәпес оқушы, ол да жақсы айтады. Кішкене тамағы қарлыңқырап етті, бірақ жақсы. Орындау өте шеберлігі де. Ол қайғысы да домбыраға өте жақсы болды. Қазылар алқасы бәрі қарап соған шешті. Жақсы балдар. Балдардың бұны дәстүрлі әнге деген ынтасы деген бөлек біздің Сырым ауданында. Бірталай әншілер бар, оқушылар бар. Жаңағы кішкентай балдар 4-ші класстан бастап оқып жатқан балдар бар. Соны үйретіп жатқан осы өзіміздің жігіттер, ана Мерген Мұқанов деген бар, Сәлімжан Әуәкіров деген бар, Армат Алдамжаров деген. Ешектеріміздің дәс әншілер жымбекті айтуы шүкіршілік бар, балдарында таланттары бар, кішкентай балдардың өздері келіп, мен домбыраға осылай қатысайын деп едім. Осындай қай уақыттарыңыз болады қияды деп. Мен енді өзімде соған енді өзім дәстүрлі әнші, осы Амангелді ағамның бауыры, бірталайдан бері келатқан сол дәстүрлі шәкірттеріміз де бар, төлеп-төлеп ұшып алға кетіп жатыр, сағынардан көріп жатыр, Айсейба Аяру деген, Исатай Қанат деген, Антазар Елнұр деген. Сондай шәкірттерімізде балдардың өші ынтасы жоғары, жақсы талап бәрі де қойды, өзі орындап шықты балдардың орындау шеберлігі. Осы жобаны өте жақсы ұйымдастырған өзіміздің облыстық филармония жанынан дәстүрлі ән. Бұл енді жыл сайын бола берсе екен осылай деп ойлаймын. Мынау енді балдардың ынтасы деген өзі бар, сосын жаңа өзіміздің ауданда мәдениет үйінде жаңағы ұйымдастырып, жаңағы қаржылай көмек беріп, сосын өзіміздің ауылда серіктестіктер үлкен-үлкен. Мынау солар ұйымдастырып, сол жаңағы сыйлық беріп, кішкене мынау өзіміздің көңіл тоятындай жаңағы балдарға сыйлық, ол ақша бергеннен гөрі кішкене өзіне сыйлап, ынталандыру дейсіз ғой, микрофон сияқты, магнитофон, жаңағы өз өзін тыңдайтын әндер, музыкаға байланысты, өнерге қатысты ғой. Сондай жақсы ұйымдастырған өзіміздің серіктестік шаруа қожалықтарына рахмет. Керім ұйымдастырушыны ауданның әкімі бәрі басшылық етіп соларды ұйымдастырды. Сонда жобада енді осы ауданда, вообщем, өзіміз аудан бар, Қаратөбе бар, Шыңғырлау бар, Касталдак жақтары бар, соның кішкене ауданаралық балдарды ұйымдастырып, сол конкурс жасаса деймін, жыл сайын болса, мына дәстүрлі әндеріміз кішкене жандана берер еді. Иә, дұрыс айтасыз. Осындай бір серпін керек дейсіз ғой, жиі ұйымдастырып. Иә, жақсы кішкене. Балдар бар, шүкіршілік. Соны тек енді көтермелеп, жаңада сыйлық жағынан кішкене құлақ қағыс қылып жатырмыз ғой енді. Мысалы облыстанда да солай ұйымдастырған қаржы алмашылығы бар. Сол жағынан бізге қарай кішкене балдарды. Жақсы. Енді жетекші ретінде сіз толықтырыңыз. Жалпы қазылар алқасына тағы кімдер болды мүшеде? Сонымен қатар кімдер демеушілік танытты, кімдер қолдау көрсетті бұл байқауға? Сырым ауданында өткен. Өздеріңіз білесіздер, бұл талантты ауыл баласы жобасында филармония тарапынан да немесе ана не жағынан да жоғары басшылықтан да бір қаржылық тарап ондай көрсетілмейді, қолдаудың. Иә. Ауданға ғана. Нелеріне. Бұл жерде бізде филармонияның тәлімгерлері, филармония әншілері өздері демеушіз дейді. Жаңағыдай демеушіз деп өздері жаңағы соны жаңағы нелерін бәрін өздері шығарады. Сол кезде Қайрат Кәкімов жаңа ағамыз дұрыс айтты, серіктестіктер деп, басшылары деп. Қайрат Кәкімов ағамыз өзінің ауылдағы достарын, бір достары кәсіпкер, бір достары жаңағы нене соларға қолқа салып, солар барлық жаңағы осы жобаның сыйлықтары жағын көтеріп алған болатын. Бұл әрине өнерге жанашы жандардың бір несі ғой, дүниесі. Қазір мынандай тема заманда. Енді ағамыздың айтуы орынды, біздер дәстүрлі өнерді егер кең көлемде насихаттаймыз десек, жыл сайын емес, мынандай конкурстар, дәстүрлі ән бағытындағы конкурстар көбірек болуы тиіс. Қазіргі таңда ақылы жаңағыдай әртүрлі қоғамдық бірлестіктердің немесе жеке адамдардың бір ұйымдастырып жатқан конкурстары бар, бірақ одан пайда қандай? Мен сол конкурстарға қатысып
Арқарта ойбай осында бір дәрежеге жетті, бітті, сетті деген дүниелерді әлі кеше көрген жоқпын. Босқа уақыт өтеді, ата-ананың уақыты, шығын, ақшалай тараптан да. Ал енді мемлекеттің тарапынан осындай конкурстар ұйымдастырылатын болса, бұл үлкен бір нәтиже береді. Ағамыздың жаңа айтып отқан сөзінде жаны бар, әр облыстардың басын қосатын болса, қазіргі таңда әр ауданда менің білуімше балалар саз мектептері бар, иә? Балалар саз мектептері бар. Бірақ балалар саз мектептерінің ұстаздары бірін-бірін дұрыс танымайды. Жаңағы балалардың өздері де бір ауданның көлемінде сол өздерімен қарым-қатынас жасап, барлығы тоқтап қалып жатыр. Солардың барлығы осындай бір байқаулар жыл сайын өтетін, немесе бір квартал сайын өтетін осындай байқаулар болатын болса, сондай жерде бәрі бас қосады ғой. Бірін-бірінен тәлім-тәрбие алады. Жаңағы бірінің ұстазының айтқан нәрсесін екіншісі талқылайды. Сөйтіп келе, біз бір өнердің үлкен деңгейде насихатталуына жол ашамыз деп ойлаймын. Енді қараңыздар, Хатимолла Жангырұлы Бердіғалиев бастаған, Сәуле Таудаева бастаған, Сағдат Рахметжанов бар филармониямызда, бізде үлкен-үлкен өнер дәстүрлі әнді облыстың республика көлемінде танытып жүрген Дастан Есентеміров бар, Ернар Өмірәлі бар, сондай ағалар апаларымыз қызмет жасайды. Енді жақсы дәстүрлі әнші болуы мүмкін адамдар, бірақ ол жақсы ұстаз болмауы мүмкін ғой. Ұстаз болу ол енді үлкен машақаты бар дүние ғой. Қазір көбінде мына Оралдағы біздің облыстағы дәстүрлі әншілерден сұрасақ, мына Амангелді Ғойдуллин ағамыздың, Хатимолла Жангырұлы Бердіғалиев ағамыздың, Сәуле Таудаева апамыздың шәкірттері нелері болып келеді. Көбі мына жастар жағы жасы 30-дан бір 40-қа шейін, 45-ке шейінгі дәстүрлі әншілер. Ал олардың шәкірттері қайда? Олар неге шәкірттер белгіге ынталанбайды? Біз қазір аттарынан атыр күйтін бізде дәстүрлі әншілеріміз бар, жас әншілер, жас орта буын. Бірақ бір шәкірт тәрбиелеуге келгенде кішкене селқостық танытады. Жасау керек. Өткенде біздер неге барғандағы есіңізде ғой, ана не бойынша дәстүрлі ән тақырыбына өзіміз кішігірім әңгіме соқтық кабинетте. Елдер бауырымыздың жаңа Сырмаудан мәдениет үйінің директорының. Сол кезде Қайрат ағамыз бар, Тархан бауырымыз бар. Сол кезде основной проблема қандай дегенде, мысалы елдерге сұрақ қойдық, елдер айтады. Әр ауданда, ауылдарда не бар екен дейді, жаңағыдай кружок ашу керек, иә? Мен білуімше бір дәстүрлі ән емес, немесе методист, барған методист бір кружок ашу керек. Сол кезде дәстүрлі ән тарапынан келгенде дейді, кейбіреулері жаңағыдай баланы өтірік жазып қояды екен де, жаңағыдай списокке. А былай айналып келгенде ол бала не аудандық деңгейге де шықпайды, өлең айтып, не облыстық деңгейде көрінбейді. Осының алдын алу үшін Елдар бауырымыз өзі кәдімгідей қазір қолға алған, өткенде көрдік біздер. Мен олай жасамаймын, ертең аудандық деңгейде ол бала егер кружокта болатын болса, аудандық деңгейде ол көріну керек, жастарға қатысу керек, содан кейін облыстық деңгейде көріну керек, ұстазының несі жұмысы көріну үшін деп. Енді жаңа ауданда айтып отырып қой, дәстүрлі ән өнері кенже қалып бара жатыр деп, жаңа атында айтып отырады, мысалы Жалпақтал, Касталов аудандарында тек облысқа емес, республикаға брендқа айналған, мысалы Баян Қабиев апамыздың үлгілі Қыз Жібек ансамблі бар. Дәстүрлі әндерді насихаттаушылар, былай қарағанда. Неге басқа аудандар сондай апамыздың соны үлгісін алып шау жасап қарамасқа? Үлес қоспасқа дейсіз. Өткенде бір әңгіме естідім, Бөрлі ауданында жігіттерден құрылған бір дүние ашылды деп, осы 1-2 жылдың тұрысында. Бірақ ол ашылды, бірақ ары қарата жұмыс істеген нәтижесі жоқ. Менің ойымша, менің өзімнің жеке пікірім, аудандық мәдениет үйлерінің директорлары, аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөліміне қарайды ғой, басшылар осы эфирді көріп отыратын болса, дәстүрлі өнердің насихатталуы үшін бір қазіргі таңда облыста жасалып жатқан дүниелерден үлгі алып, соны қарап, аудандарда да жасалып жатқан дүниелер, соларды ары қарата бір ілгерілетіп дамытуға өз септігін тигізеді деп ойлаймын. Ал енді Ғарифолла Құрманғали атындағы облыстық филармония дәстүрлі өнердің насихатталуына не жасап жатыр деген дүние болатын болса, мен айтайын, біздер енді ақпараттық тараптан бізде филармониямызда 11 дәстүрлі әншіміз бар республика таңда. Біздер концерттік мекемеміз, біздер ай сайын, айына 1-2-3 рет біз дәстүрлі әншілеріміздің концерттерін беріп жатырмыз, шығармашылық кештерін беріп жатырмыз. Одан бөлек филармониямызда ғасырлар сазы деген дәстүрлі әнші республикалық конкурстардың лауреаты, Батыс Қазақстан облысының үздік мәдениет қызметкері Фархат Оразов
ағамыз жүргізетін «Қасырлар сазы» деген бағдарламамыз бар YouTube-та. Қазіргі таңда YouTube әлеуметтік желісіне сол бағдарламаны шығарғанда көп айтады ғой, дәстүрлі әнді ешкім тыңдамайды, не істемейді деп. Ал кейбір адамдар айтады. Мен айтам, бірақ біз аналитика жасаймыз, YouTube-қа жаңа бағдарламалар шығарамыз. Керісінше жоғары қаралым. Жақсы, қаралымы жақсы. Мен ойымша, ізденгісі келмейтін немесе сол бір дүниелерге қарсы адамдар шығар, сондай пікірлерді халық арасына таратып жүрген. Қазіргі таңда филармониямыз осындай бір дүниелер жасалып жатыр деген ойдамын. Жақсы. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, тікелей эфирде танымдық сазды Күншуақ бағдарламасы. Бүгінгі студия қонақтарына сіздердің жолдар тілектеріңіз немесе қояр сауалдарыңыз болса, экранда көрсетілген 8700-028-58-69 нөміріне өзіңіздің хатыңызды жолдасаңыз болады. Немесе тікелей эфирдегі байланыс нөмірі 28-58-69 нөміріне хабарласуға мүмкіндігіңіз бар. Ал біз кезекті әуезді әнге берсек, құрметті көрермен, арнадан алыстамаңыздар.
Құрмет көрмен, тікелей эфирде таңдық сазды күншуақ бағдарламасы. Біз сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ. Енді Мұхамбет аға, өзіңіз қара домбыраңызды ала келген екенсіз. Ендіше бір керемет, бір дәстүрлі әнге, әуезді бір туындыға кезек берсек, қандай шығарманы ұсынасыз халыққа? Жақсы, рахмет. Мұнар жүректің термесі, әуелгі сөзді сөйлейін. Сөйлепте жүрген қалқымнан, аяғынан мал жүрек, алғада қарай талпынған, көкейді көткен сұлу сөз, бірінен бірі артылған. Қандай ма жүрек болса да, белгір шапқа оқарынам, талайыңнан көрілсің, жүгіттер сынап бағынан, зепте жүрген жақсыны, көрмесе көздері сағынған, ебірде сұлу сөздерді мойында жалжан дағылған. Самат мұңайар, үйір заматау мұңайар, жарлы қысып мал кетсе, қайқаңдайды қазанат, өкпа ауыр жал кетсе, қартайсаңдар жастайсың, ақылды балаң ер жетсе, сын сүйеді сүйекке, ер жеткенде кергетсе, байда сүйір туғанда, жақсыға дәулет бақтетсе, әмір күштау құдырет, жоғынар деседен бар кетсе, кәрлік жеңдер күм болар, бір сексеннен жаз өтсе, азғырған шайтының туысқанды қасетсе, тілге зар болып атанарау, сүйекі біткен сал өсе. Атанасын мұлшың бас, орынсыз кетсен есіріп, жараспайды жігітке, өзгетсіз кеткен ерсіліп, жақсың алды кең болар, сөйле зүрге кешіріп, ақылды қызың бой жетсен ау, мінезі жібек ау, есіліп ай, ай. Тамаша, көп-көп рахмет. Ендіше жалай кетейік, е? Өзіңіз айта кетіңіз, жеңімпаз ретінде қандай әнді ұсынасыз халыққа? Мен мана айтқан болатынмын, осы талантты ауыл баласының ауылшылық байқауында Ғарифолла Құрманғалиев атамыздың еңбек туралы термесін айтқан болатынмын. Сондағы кезінде Ғарифолла Құрманғалиев атамыз осы термені шығармасы бұрын қазақтарды мына қараңғылықтан, надандықтан шығару мақсатында қазақтарды халқын жерін еңбекке шақыру мақсатында осы термені шығарған екен. Ал сіздерге орындап берейін, қабыл алыңыздар. Көмейден құйылады жырның бас өреңнің тасыған дайдар иясын. Күйтарытсым ән жырқасам шырай берем сон қардай қияқ ұшқан кен құлашын. Өлең жыр ән менің күй бұда еңбек шығарған еріккенін немес ермек. Адамның ақыл ойы қол күшіне сай болса дүниеден нетен келмек. Қызықты тұрмысыңда өтем десең аянбай істе қызметі маңдай терлеп. Мен дағы өлең еңбек деп түсініп мажандай сөзі тердім ойды тербеп. Еңбек пен хабыр ойың арта берсін жұмысқа қолдарыңды тигізенді ба. Жалқаулар жатып ішер арам тамақ ондайлар болады ғой елге салмақ жарымай ішер асқа азып тозып өзінің қатарынан кейін қалмақ. Бұрышын ел алдында өтемесе жұрт алған абыройды қалай алмақ. Жұмысқа әлде қалай қолы тейсе кеш барып мезгіл бұрын кетіп қалмақ. Еңбекке жалқауларды шақырамын өмірге еңбекпенен келген дұрыс. Әр отанға тартуыңды ылайықтап беруге жанайямай істе жұмыс. Әр кымақ еңбегімен бағаланар сондықтан еңбек ету басты бұрышы. Үйде, тамаша.
біздің қазақта енді терме сөздің төресі деп босқа айтпайды ғой. Керемет сөздер де мағыналы. Ендіше Дарханаға өзіңіз жалғаңыз. Қандай туындыны ұсынасыз? Халық термесі ақын шабытында бей. Ақының енді қозғалсын, домырасын қолғалсын. Айтарын сөзге тоқталмастан өзгеде жүйрік болған соң. Сайрай алмаз қызыл тіл, топырақ толып солған соң. Сөйленесе көпшілік, алдарында ұшарықтап. Ақының енді толғасын, тариядау тасайын. Өнейнен шашу шашайын, алдарында желдіртіп ап, көңілдеріңді ашайын. Қызыл тіл ама тұрғандау, несіне сөзден сасайын. Тыңдаса қалқым қаумалап, басайнан кей, басайна қай. Маңдайдан шапшап шығар тер, қадыр білмес адамдар, осындай сөзді қорытер. Бір отырған қалайыға құлағыңа құйып ал, менің айтқан сөзімнің бір шекер бір бал. Түсінбесең сөзіме, кіна тақпай қала бер, тіршілікте қалайық. Шаман келсе ойнап күл, дәуренің тайса басыңнан жігітті кетер қасыңнан. Нардай жүгіп қаларсың, шайнаған күнде жас шақта, өнеріңден үлгі бір ақай. Бәрекелді. Тамаша, көп-көп рахмет. Көп рахмет сіздерге. Керемет туындыларыңызды арнадыңыздар. Ендіше бізге өздерінің тілектерін жолдап жатқан көрермендер бар екен. Оқи кетейін. Сәлеметсіздер ме, Күншуақ бағдарламасы Сырым елінің азаматтарын шақырған екенсіздер, өте қуаныштымыз. Нұрым баламызды тек әнші емес, айтысқа да, спортқа да қатысып жүргеніне куә болып жүрміз. Қазақ күресінен де көптеген жетістіктері бар. Нұрымға денсаулық тілейміз, әр қашан жұлдызы жоғарыдан жарқырасын. Тек Сырым өңірінің емес, Қазақ елінің мақтанышы болсын дегіміз келеді. Жолың ақ болып, аман жүр айналайын. Ізгі тілекпен, Ахмет, бақыт деп осайша керемет тілектерін арнаған көрмен бар екен. Тамаша, тағы да тілектер легі бар екен. Өзінің сауалын жазып жіберіпті, тікелей эфир қандай тақырыпта болып жатыр деп. Бүгінгі біздің тікелей эфиріміз Талантты ауыл баласы жобасы жөнінде, сонымен қатар дәстүрлі ән хақында болып жатыр. Тағы да өзінің тілегін жолдап жатқан көрермен бар. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы. Бүгін студияда өте мағыналы тамаша эфир өтіп жатыр. Себебі бұл дәстүрлі өнер туралы. Біздің ұлттық өнерімізді, дәстүрлі өнерімізді осылай насихаттап жүрген ел азаматтары аман болсын. Өнерлеріңіз алға қарай шарықтай берсін. Сіздер барда дәстүрлі ән өнері ешқашан өлмек емес деп осайша керемет ақ тілегін жаудырып жатқан көрермен бар екен. Тамаша, ендіше сізге заңды сұрақты қойсақ, Талантты ауыл баласы жобасының келесі байқауы қай ауданда оздырылмақ? Талантты ауыл баласы жобасының келесі байқауы, біздер қазір Сырым ауданында бастап алдық қой. Бізде жаңа Қайрат Кәкімов ағамыз Жымпит ауылында өткізсе, Ерен еңбегі үшін медалінің иегері, Қазақстан композиторлар одағының мүшесі, әнші композитор жаскелең Айсағалиев ағамыздың Жосалы ауылында эстрадалық бағытта өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Алдағы уақытта біздер өткенде айтқан болатынбыз, би бағыты бойынша және күй өнерін насихаттайтын жаңағыдай Бөкей Орда ауданына жол жүреміз деп жоспарлап отырмыз. Осыдан кейін мынау егер жаскелең ағамыздың қатысуымен өтетін жобаны өткізсек, бұл 6-шы байқау болады. Содан кейін 4 байқау ұйымдастырамыз. Содан кейін жаңағы облыстық үлкен Атамекен өнер ордасында өтетін фестивальге дайындық жұмыстарын бастаймыз. Желтоқсанның ортасына қарата, бұйырса барлық
өмірдегі жеңімпаздардың басын Атамекен өнер ордасында қосамыз деген ойдамыз. Жақсы. Енді бізге хабарласқан осы тұста көрермен бар екен. Қымбат көрермен, сәлеметсіз бе? Тікелей эфирде сіз. Қайырлы күн, айта беріңіз. Алло. Айта беріңіз, тыңдап тұрмыз аға. Алло. Аха, тыңдап тұрмыз. Естіп тұр ма? Естіліп тұр. Аламан сөздір ме? Бұл қатым ол ағаларың ғой. Танып тұрмыз аға сізді, даусыңыздан. Алларды көріп, өте қуанып отырмын. Айта беріңіз. Үзіліп кеткен сияқты, иә? Енді ол жасаға өзіміз жақсы білеміз, халық, өңір халқы жақсы білет. Осы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, дәстүрлі әнші, термеші Хатимолла Бердіғалиевтің республикалық турнесі болып жатыр. Жеті қаланы араладыңыздар. Енді алда қандай жоспар бар? Осы жөнінде айта кетіңіз. Иә, жаз айында біздер деген Хатимолла Жаңғырұлы Бердіғалиевтің 70 жылдық мерейтой аясында республикалық Шырқал әні төгіл дауыс атты турнені бастаған болатынбыз. Өңіріміздің жеті облысын, жеті қаласын араладық. Енді алдағы уақытта біздер осы 24-ші қыркүйек пен 29-ші қыркүйек арасында Көкшетау, Ақмола облысының Көкшетау қаласында 26-ші қыркүйек күні сағат 19:00-де Үкілі Ыбырай атындағы облыстық филармониясында және 29-ші қыркүйек күні Маңғыстау облысының Ақтау қаласында Мұрат Өскінбаев атындағы облыстық филармониясында Хатимолла Жаңғырұлы Бердіғалиевтің осынау Шарқалан төгіл дауыс атты концертін өткізетін боламыз. Жақсы, ол жасаға Хатимоллаға тағып байланысқа шыққан екен. Ендіше кезек берейік. Қайырлы күн, айта беріңіз. Қайырлы күн, аман есенсіздер ме? Жаңа линияда бірдеңе болдым, айырлы күн. Иә, айта беріңіз. Бүгін мынау Жымбет ауданының өнерпаздарын көріп, соның ішінде өзіммен қатар бірге ән салып жүрген Амангелдінің ұрпақтарын көріп, өте қуанып отырмын. Орны бар оңалар деген Амангелдінің енді мұрадым да жақсы музыкант еді. Мына қолына домбыра алып, Нұрым баламыз өнердің сапарына шығып жатыр екен. Жолың болсын, айналайын. Өнер сапар оңай жол емес, қалай солай өтетін жол емес. Оны бара-бара көресің. Дархан мынау шәкіртіңе жақсы тәрбие беріп жатыр екенсің, бірақ ана әннің тарихы жөнінде кішкене ізденіңкіреп тәрбиелі. Өйткені Ғарифолла Құрманғалиевтің сазы ол. Терменнің сөзін жазған Нұрбейіс Байғанин. Сенің өзіңе баяғыда солай деп жазғыздым ғой. Ол еңбекке тәрбиелейді. Сол жағын жаңа бала айтып жатыр. Оны ғарекеңнің өзі жеке шығарған термесі қалып айтып жатыр. Олай емес, елдің жадында басқаша кетіп қалмасын. Оның авторы сөзінің Нұрпейіс Байғанин. Іске сәт, жігіттер. Жақсы, көп-көп рахмет ақылыңызға, айтқан ізгі тілегіңізге. Ендіше жалғастырып кетіңіз. Иә, жаңа айтқан болатынбыз, ол енді 26-шы қыркүйекте Ақмола облысының Үкілі Ыбырай атындағы филармониясында өтсе, 29-ында Маңғыстау облысының Ақтау қаласы Мұрат Өскінбаев атындағы облыстық филармониясында Шырқал әні төгіл дауыс атты концерт өтетін болады. Содан кейін қазан айында бұйырса біздер мына Хатимолла ағамызбен бірге Атырау облысының мына Аққыстау дейді, Исатай ауданы Аққыстау ауылы және Құрманғазы аудандарына ағамыздың бір концертін жоспарлап отырған жайымыз бар. Тамаша. Құрметті қонақтар, алтын уақыттарыңызды бөліп, бүгін Ақжайық телеарнасына, Күн Шуақ бағдарламасына келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Енді ұлттық өнердің насихаттаушысыздар. Сіздер дәстүрлі өнер жаңғыра берсін, еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер, бағындырар белестеріңіз көп болсын деген келеді. Нұрымға сәттілік тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермен, Күн Шуақ бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Жан тәніңіз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман, есен болыңыздар.